Smart сағаттар ең алғаш 1972 жылы пайда болды. Содан бері өнертапқыштар оларды жетілдіре түсті. Гаджеттің құрылымында түрлі қосымшалар мен пайдалы батырмалар өте көп. Мысалы, ақылды сағаттың көмегімен қоңырау шалуға, жүрек қағысын өлшеуге, хабарлама алмасуға болады. Қазір ыңғайлы құрылғыны қолына таққысы келетіндер қатары көбейген. Жалпы ерекшеліктері смарт сағатпен біз жай ғана сағат уақытын көре ғана қоймай, басқа да функциялары бар. Музыка тыңдасаңыз болады, әлеуметтік желіге смарт сағат, Apple Watch сағат арқылы кірсеңіздер болады. Сатылымға өте жақсы өтуде. Көбінесе 25 жасқа дейінгі жас өспірімдер алады ғой. Смарт сағат негізінен артық нәрселерге назар аударып, алаңдамау үшін жасалған. Мысалы, адамдар көлік жүргізу немесе жиналыс барысында оларға келген қоңырауды осы құрылғыдан ақ көре алады. Әсіресе бұл көлік жүргізушілер үшін өте ыңғайлы. Бұл құрылғыны әртүрлі жастағы адамдар қолданады. Дегенмен де балаларға 10 жастан бастап тағуға кеңес береміз. Статистикаға сүйенсек, ақылды гаджетті 20 жасқа дейінгі жастар көп қолданатыны байқалады. Электронды гаджетке әсіресе жастардың қызығушылығы басым. Дегенмен де оның зиянды тұстары жайлы мамандар дабыл қағуда. Бұл пікірді Елорда тұрғыны Лейла Тұрсында қостап отыр. Себебі осы смарт сағатты қолданғалы денсаулығында кінәрат пайда бола бастапты. Мен де басқа жастар сияқты басында қызығушылықпен және де бір жағынан сәндік үшін сатып алдым. Тіптен оны ұйқымнан оянарда будильник ретінде қолданыла бастадым. Бірақ уақыт өте келе менің денсаулығымнан кінәраттар пайда бола бастады. Есте сақтау қабілетімнің күрт төмендеп кетуі және де бас ауруым жиілеп кетті. Сол уақыттарда мен дәрігерлерге қаралғанымда олар маған электронды құрылғыларды мөлшерінен көп қолданғанымды және де алдағы уақытта көп қолданбауларына кеңесін берді. Қазіргі таңда электронды құрылғыларды, соның ішінде смарт сағаттарды көп қолданбауға тырысып келемін. Дәрігерлерде бұл электронды құрылғыны үнемі қолдану қатерлі тері ауруына ұрындыруы мүмкін дейді. Сондықтан да сағатқа қызығамын деп сырқатқа тап болмаудың жолын қарастыруға жеттігін айтады. Смарт сағаттар, электронды сағаттар болғандықтан олар адам организміне зияндылығы бар. Олар да қазіргі таңда ғалымдарда дәлелдеп жатыр. Ол смарт сағаттардың қандай зияндылықтары бар? Бірінші, дисморфия ауруына алып келетіндігі анықталған. Ол психикалық бұзылыстар. Ол психикалық бұзылыс адамның денесінде қатты алаңдатушылықты білдіреді. Яғни ол адамға болашақта күйзеліс ауруына алып келетіндігі белгілі болған. Ал енді екінші жағынан келетін болсақ, радиациялық жағынан, яғни оларға келінетін электронды радиациялар арқылы адам денесінде, яғни тері ауруларына және терінің қатерлі ауруларына алып келетіндігі анықталған. Бұл жерде батарейкалардың, яғни қатты қызып кетуі нәтижесінде немесе жарылғыштардың нәтижесінде адам денесіне травматикалық аурулар түсіретіндігі анықталған. Смарт сағаттар қаншалықты ақылды болғанымен адамның басты байлығы саналатын денсаулыққа тигізер залалы көп. Сән қуалаймын деп саулығыңызды сарапқа салмаңыз. Уақытты қарап жүріп, уақытыңызды жоғалтып алмаңыз.